сақ болыңыз ұлттық компаниялардың банктердің және крипто биржаларының атын жамылып ғаламторда жалған сайттар арқылы онлайн тонау көбейді мәселен интернет алаяқтары қазақстандықтарға 13 миллиард теңге залал келтірді жыл басынан бері осы қылмыстың он алты мыңға дерегі тіркелген бұл туралы бүгін ішкі істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді жеті мыңы онлайн сауда жасаймын деп алданса ал микрокредитті ұйымдар 1600 жалған онлайн қарыздарды рәсімдеген көбінде азамат сенгіштігіне байланысты алданып осындай схемалардың құрбаны болған олар ақшасын жұмыс метін инвестициялық жобаларға салыпты мұндай қылмыстар Қазастан аумағынан тыс жасалады деген если по онлайн продажам необходимо қазіргі уақытта несие беруге қойылатын талаптарды сондай ақ жауапкершілікті заңнамалық тұрғыдан қатайту мәселелері пысықталуда мұндай қылмыстардың көпшілігі онлайн шетелден жасалады себебі қылмысты ашу үшін халықаралық сұраныстар жіберу қажет осылай уақыт созылып қылмысты ашу процесін қиындатады айта кеткен жөн банк немесе полиция қызметкерлері ешқашан дербес деректерді сұрамайды телефон арқылы арнайы операциялар жүргізбейтінін атап өткім келеді